Мен Үмүт Әблезқызы, Қытай Халық Республикасы, Шинжаң Ұйғыр Автономия районы, Іле Қазақ облысы, Тарғабатай аймағы, Тола ауданы, Ақбелдеу қыстағының 112-ші үйінің тұрғынымыз. Әкем Әблезәлиұлы 1946-шы Қытай Халық Республикасында дүниеге келген. 2008-ші жылы Қазақстанға көшіп келіп, 2011-ші жылы Қазақстан азаматтығын алған. Қытай Халық Республикасы Әкем Әблезәлиұлына 119 мың егістік жер берген. 1989 жылдан 2029 жылға дейін 30 жылға Әблезәлиұлына. Ол жерден 2008-ден 2018 жылға дейін өз игілігімізде болды. 2 жылдан бері Қытай Халық Республикасы жерлікті өкімет заңсыз түрде нопостарын өшірілді деген себептен жерімізді тартып алды. Әкем Әблезәлиұлының маңдайет еңбектерінен жерді пайдаланып келген өз жер болған. Қытай Халық Республикасы 30 жылға әкеме заңды түрде берілген. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа, Қазақстан сыртқы істер министрлігі халықаралық адам құқығын қорғау ұйымынан көмек сұраймын. 2029 жылға дейін бұл жерді біздің пайдалану құқығымыз бар бірлескен мемлекет ұйымынан көмек сұраймын. Көмек сұраушы Үміт Әблезқызы.